Күнгеше облыс орталығында бір бөлмелі пәтерде өрт шықты. Салдарынан 56 жастағы әйел астиып қайтыс болды. Өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Бұл жайында төтенше жағдай департаментіндегі брифинг айтылды. Апта лак пен бояулар шығаратын кәсіпорынның қоймасының отқа орануымен басталды. Тілсіз жау қойма төбесінің 200 шаршы метрден астам аумағын жалмады. Бүгінде өрттің неден болғаны анықталып жатыр. Сонымен қатар бір апта ішінде төтенше жағдай департаментіне өрт туралы 90-нан астам қоңырау келіп түскен. 23 өрт 61 тұтану жағдайы орын алды. Өрт кезінде 26 адам құтқарылды, оның жетеуі балалар. Жалпы 21 төтенше жағдай тіркелді. Үшеуі табиғи, 18-і техногенді. Кеше бізде 2,8 гектар алында металлург бау-бақша аумағында өрт шықты. Соның ішінде 2 дачный домиктер өрт кетті. Негізі бізде металлургта 13 өрт шыққан. Мелиораторда 16, яблонькінде 14. Жалпы соңғы күндері саяжайларда 60 өрт оқиғасы болды. 248 саяжай учаскелері зардап шекті. Сонымен қатар өткен түні Ломов 167 көшесіндегі бір бөлмелі пәтерде 3 шаршы метрде өрт шықты. Салдарынан 1964 жылғы үй иесі қаза тапты. Алдын ала болжам бойынша тілсіз жау отты дұрыс қолданбағаннан болған. Самал Қалиқызы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.